Шығыс Қазақстан облысы Үржар ауданы Үржар ауылы Жансүгіров атындағы орта мектебінің 7-ші Б сынып оқушысы Тұрсынова Аяжан. Абай Құнанбайұлы, қан сонарда бүркітші шығаданға. Қан сонарда бүркітші шығаданға, тастан түлкі табылар аңдығанға. Жақсы ат пен тату жолдас бірған ибат, ыңғайлы ықшам киім аңшы адамға. Салаң атып жолықса қайтқан ісі, сағадан сымпын қағып іш шалғанда. Бүркітші тау басында қағушы ойда, іздің бетін түзетіп аңдағанда. Томағасын тартқанда бір қырынан. Қыран құс көзі көріп самғағанда, төмен жүзім түлкі үрлеп құтылар деп, қанды көз қайқан қағып шықса аспанға. Көре тұра қалады қашқан түлкі. Құтылмасын білген соң құрғашқанға, аузын ашып қоқақтап тісін қайрап, ол да талас қылады шыбын жанға. Қызық көрер көңілді болсаңшылар, шабар жерін қарамаш шығылғанға. Қырық пышақ пен қыржаңдап тұрған түлкі, ол да осал жау емес қыранбанға. Сегіз найза қолында көз аудармай, батырды аял қылмайды ертең таңға. Қанат құйрық суылдап сықырады, көктен қыран сорғалап құйылғанда. Жарқ жырқы түбеке уайқасады, жеке батыр шыққандай қан майданға. Біреу көк, біреу жер тағысы, адам үшін батысып қызыл қанға. Қарап бақ бүркіт қара түлкі қызыл, ұқсайды қаза сұлу шомылғанға. Қара шашын көтербек шын тақ, ол да бүлкітпейді сипағанда. Аппақ ет қып қызыл бет жапшалаңаш, қара шаш қызыл жүзді жасырғанда. Күйеуер қалыңдығы сұлу болып, және ұқсар тар төсекте жолысқанға. Арт жағынан жауырны бүлкілдейді, қыран бүкте басына дәл басқанда. Құсы да иесі де қоразданар, алпысек айлалы түлкі алғанға. Үйір мен үш тоғыз деп жымыңдап, жас үлкені жанына байланғанға. Сілке қиып тымақты насыбайды, бір атасың көңілің жайланғанда. Таудан жиде тергендей ала берсең, бір жасайсың құмарың әрқанғанда. Көкіректе жамандық ешінет жоқ, аң болады кеңесін құс салғанда. Ешкімге зияны жоқ өзім көрген, бір қызық сім екен сұм жалғанда.